қасым жомарт тоқаев біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының орынбасары қарусыздану мәселелері жөніндегі жоғарғы өкіл изуми накамицуды қабылдады кездесу барысында аймақтың және халықаралық қауіпсіздікті қамтамасыз ету қарусыздану мен ядролық қаруды таратпау ісінде қазақстанның біріккен ұлттар ұйымы институттарымен жан жақты ықпалдастығының перспективалары талқыланды мемлекет басшысы ұйымның қазіргі заманның өзекті проблемаларын шешуде айрықша рөл атқаратынын және оның орнын ешқандай құрылым алмастыра алмайтында атап өтті өз кезінде изуми Накамицу қазақстанның ядролы қаруды таратпау жөніндегі жаһандық үдерісте көшбасшылығын жоғары бағалады сондай еліміздің орта держава ретіндегі рөлі артып келе жатқан ерекше атап өтті